исламда ақ неке ұғымы өте үлкен мәнге ие. Ол өмірлік қол ұстасу болып табылады. Тіпті ерлі зайыптылардың осы өмірде қол ұстасуы, олар мәңгілік өмірде де бір-бірімен ерлі зайыпты болады деп қарастырылады. Ал енді оның тысындағы кез келген жұптасулар, кез келген жақындасулар ол исламда теріс бағыт ретінде қарастырылады. Мейлі уақытша неке болсын, тіпті мына қазіргі уақыттағы жыныстық неке деген атаумен айтылып жүрген жағдайдың өзде ислам тарихында болмаған жағдай. Ол бүгінгі уақытта ғана кездесіп отыр. Әрі кез келген адам бұны естігенде сондай шошынып жағасын ұстауда. Қыз бала әлі үйленбеген қыз бала мен жігіттің өзінің оңаша қалуына рұқсат бермейтін ислам діні ұяттылыққа, атектілікке, ар тазалығына соншалықты көңіл бөлетін ислам дінінде бұндай жыныстық джихад деген нәрсе атымен жоқ. Ер азаматтың жаңағыдай харамға қарамауының өзін қарастыратын ислам дінінде өйтіп әйел адамның, әсіресе қыз балалардың, содырлардың арасына, ланкестер, бас кесерлердің арасына баруы оның өзі сол ниетте болудың өзі үлкен адасуды білдіреді. Ол жерден бақыт табу емес, ол жерде өзінің тағдырын тәлкек ету деген сөз, өзінің өмірін ойрандау деген сөз, өзінің жаңағы болашағына өзі балта шабу деген сөз. Сондықтан бұл өте үлкен адасу, өмірде адасудың, қателесудің түр-түрі көп, соның бір сондай үлкен бір қателесу, үлкен бір адасудың түрі осындай өкінішке орай таяу шығыста, Тунисте, басқа да аймақтарда кездесіп отырған осындай бір жекелеген факторлар. Сондықтан мен бұндай қате дүниеге алданбауға шақырам. Әрқашан біз ұяттылығымызды сақтаған халықпыз, тектілігімізді, ар-ұятымызды сақтаған халықпыз. Осы негізбен ары қарай біз жалғастыра беруіміз керек. Ақ некені әрқашан қадірлеуіміз керек. Оның тұсында кез келген жыныстық жақындықтар, басқа да жағдайлар ешқашан бізді жақсылыққа апармаған.